Сгущенка қосылған кефлиге дайындайтын болсаңыздар, міндетті түрде осы рецептті қолданыңыздар. Иеліктен өткізілген ұнға бөлме температурасындағы жұмсақ сары майды салып, қолымызбен крошка жасаймыз. Видеода көрсетілгенде крошка пайда болу керек. Жарты шай қасық тұз, 200 грамм қаймақ қосамыз, және де жарты шай қасық ас содасын уксуспен гаситетіп қосып, өте жұмсақ қамыр илейміз. Барлығын рецепт бойынша тура салсаңыздар, өте жұмсақ әрі нәзік теста пайда болады. Қамырды сразу қолдана беруге болады, 4 бөлікке бөліп аламыз. Бөлікке бөлінген қамырларды оқтаумен орташа қалыңдықта жайып шығамыз. Дайын болған қамырды 8 бөлікке бөлеміз, және де ортасына қою сгущенка түрін салып шығамыз. Егер де сұйық түрі болса, тестадан ағып кетуі мүмкін. Видеода байқағаныңыздай, ораған кезде қамыр сгущенканы толықтай жауып тұру керек. Бетіне жылдық жақпаймыз, себебі тестаның құрамында қант жоқ. Тек қана піскеннен кейін бетіне сахарная пудра себеміз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 25 минут шамасында пісіріп аламыз. Жаңа айтып өткенімдей, піскен соң бетіне сахарная пудра көптеп себіңіздер. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер.